Биыл Алматының индустриялық аймағында жалпы құны 40 миллиард теңгеге жуық 11 жоба қосылады. Яғни тағы 1500 адам жұмыспен қамтылады деген сөз. Төтенше жағдай кезінде тұралап қалған кәсіпорындар қайта іске қосылып жұмысын жандандыра бастады. Қала әкімі Бақытжан Сағынтаев сол зауыттардың хал-ахуалымен танысты. Толығырақ тілші материалында. Индустриялық аймақта 12 кәсіпорын жұмыс жасайды. Оларда 1669 адам еңбек етеді. Төтенше жағдай енгізіліп, карантин шаралары күшейтілгенде қаланың тыныс-тіршілігін қамтамасыз етіп отырған 9 кәсіпорын өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Соның бірі жылыжай кешені. Мұнда қияр қызанақтан бастап көкеністің бірнеше түрі өседі. Жалпы көлемі жылыжайдың 12 гектар. Жұмыс саны 180 адам бізде қазір жұмыс істейді. Шығарылып отқан өнімнің жылдық көлемі 7,5 мың тонна шығарамыз. Қиын кезінде халықты ет өнімдерімен қамтамасыз еткен мына зауыт 100-ден астам шұжық өнімдерін шығарады. Өндіріске 250 адам тартылған. Ал энерготиімділігі жоғары. Сәулеттік қасбеттер кәсіпорны құрылысқа аса қажет. Энергия үнемдейтін сапалы пластмасса өнімдерімен алюминий құрылымдарын шығаруды қолға алған. Бұдан өзге құны 28 миллиард теңге саналатын тағы бір ірі жоба автоқұрастыру зауытында қазір 700 адам жұмыс жасайды. Мұнда жылына 45 мың автокөлік шығару жоспарланып отыр. Жұмыс көлемінің 75% Қазақстанда жасалады. Индустриалды аймақта биыл тағы 11 жоба іске қосылып, 1,5 мың адамға жаңа жұмыс орнын ашуды көздеп отырмыз. Ол құрылыс, фармацевтика, жеңіл және химия өнеркәсібі болмақ. Әрине, төтенше жағдай режимі кәсіпорындардың жұмыста өз қиындықтарын келтірмей қоймады. Сондықтан бизнестерін сақтап қалу үшін кәсіпкерлердің көбі несие төлемдерін кейінге шегеріп, салықтан жеңілдіктер алды. Алуа Маханбет, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.